Алматыда бүгін Қазақстанның халық жазушысы көрнекті ақын Мұзафар Әлімбаевтың құрметіне мемориалдық тақта орнатылды. Аталған іс-шараға марқұмның жақындары, туған-туыстары мен дос-жарандары қатысты. Қаламгер тұрған үйге жиналған қауым оның әдебиеттегі елеулі туындыларын еске түсіріп, ыстық естеліктерін бөлісті. Қазақ балалар әдебиетінің алтын дәуірі. Осы алтын дәуірдің үлкен діңгегі ол Мұзафар Әлімбаевтың шығармашылығы. Балдырған журналын шығарумен қатар бұл кісі балаларға арнап өлеңдер, тақпақтар, мақал-мәтелдер, жаңылтпаштар, жұмбақтар соның барлығын жазып, оның өзі шамамен қазір бір 10 том болып қалатын шығар. Өйткені бұл кісі өндіртіп жазған адам, тек балалар әдебиетімен айналысқан адам, қазақ балалар әдебиетінің классигі. Мұзағаң маған көп қолдау көрсетті, көмек көрсетті. Өзінің үйіндегі бай кітапханасына маған жаңағы сатирик суретшілердің кітаптарын әкеп таныстырып, Битструптан бастап, жаңағы Иосиф Игин деген шаржист бар екен керемет. Соның Михаил Светлов «Тың күлкісі» деген кітабын әкеп беріп, сөйтіп, ақыл кеңесін айтып, қолдау көрсетті.